Кішкентайларымыз бел жазып ойнайын десе, ойын алаңы қазір жоқтың қасы. Бірақ тар жерде де бел жазуға мүмкіндік беретін бір ойын бар. Асық ату деп аталады. Бір кездері асық ойнаған азар деп тыйым салынып еді. Қазір қажет болып тұр. Денсаулыққа орасан пайдасы бар екен. Нұрбек Бекбаудар қатысын. Таң азаннан қара кешке дейін компьютер. Қазіргі жастардың ермегі осы. Далаға шығып бала болып ойнауды да қойған. Сыртқа шыға қалғанның өзінде көзі жылт еткен телефонында. Жастардың таңдаған өмір сүрудің дәл бір осы түрі. Денсаулықтарын дімкәс етіп бітті. Енді не істеу керек? Осы тұста, осы сәтте ұлттық спорт, ұлттық ойындарды кеңінен насихаттауымыз керек. Әрине барлығы арғымаққа секіріп мініп серке тартып кете алмайды. Аударыспаққа да шамамыз жетпеуі мүмкін. Бірақ қалалық жағдайда өте ыңғайлы, өте қолайлы спорттың түрі бар, ол асық ойнау. Бұл жігіт әр сенбі сайын бәйтеректің түбінде асық пати ұйымдастырып жүр. Ондағы мақсаты қазақтың өзі үшін экзотикаға айналып кеткен асықты күнделікті ойынның бірі ету. Оның бір амалы танымал кісілерді ойынға шақыру. Солар бастап берсе, қалғаны өзі ағалып алып кетеді. Бұл тәсілді Астанада асық атудан республикалық ашық конкурсты ұйымдастырғандар әдемі пайдаланды. Не керек, есімі елге белгілі кісілер келді жарысқа. Сақасын сайлап шаршалаңға Ермахан Ибраимов пен Қайрат Нұртас шықты бірінші. Екеуінің салмағы да жасы да сәйкеспейді. Бірақ асықтың қызығы сол адамдарды категорияға бөлмейді. Өзім кезінде асық жақсы ойнағам, қатты ойнағам. Менде асық өте көп болған. Бірақ білмеймін, осы ойнаған кезімде кішкене қобалжып қалдым. Кішкене дайындалғанымды мүмкін ұтар ма едім. Мінекей бірінші рет республикалық ашық турнир өтіп жатыр. Тұңғыш рет бүкіл регионнан бір ай бар аймақтан ешкім қалған жоқ. Астана алмасы бар. 14 облысында бәрінен жаңағы сұрыпталдырып келіп балаларға жиналып жатыр. Сондықтан енді бұл алғашқы қадамымыз. Енді ары қарай осы нәрсені жалғаса беретін болса, кәдімгі үлкен стимул болса, бұған қамшылап қызықтыру жағынан, танымалдық популяризация жағынан үлкен қолдаулар болса, Құдай қаласа қазақтың баласының бәрі атқа қонып, асық ойнап, жамбатып, өзінің ұлттық рухани құндылықтарына қарай бұрылады деп ойлаймыз. Бекболат ағамыз сұхбатында ұлттық спортты мектеп бағдарламасына енгізсек, келешекте асық еруді, көкпар тартудың ережесін әрбір бала білсе деп ойларын айтты. Ал біз әңгімеміздің басында асық денсаулыққа аса пайдалы дедік емес пе? Соны дәлелдейік. Асық атудың тек қана бір осы қойдың асықтілігі мен кәрізілігінің арасындағы мынау кішкене бір сүйекті алып ап, осы соны үлкен жаңағы нежесап бір ермекке айналдыру емес, бұндағы маңыздысы жаңағы баланың жас кезінен бастап мынау бойының бұла болып өсіп шынығуы. Бала асықты көздегенде сәл еңкейетіні бар. Осы көздеу процесі тонып тұрған йога. Аяқ қолы серпілет, жүрекке дем массаж жасалады, буындарға тайып босайды. Айта берсе көп ақ. Денсаулықтан бөлек асық ойыны баланы санауға үйретеді. Айналасындағы адамдармен тіл табысуға баулиды. Одан қалды сақасына қорғасын құйып жүріп, металл өңдеуді меңгеріп алады. Айтайын дегенім, бұл ойынның пайдасы шаң теңіз. Тиісінше асық ойнаған азар деген бос сөз. Нұрбек Бекбаев, Совет Қанжағи, ұлттық арна.